әлеуметтік жағдай төмен отбасылардың несиесін жабуға келген кезде мың құбылатын біздің үкімет заңды тұлғалардың кредитін кешірмек. Қаржы министрлігі бюджет кодексіне өзгеріс енгізіп, сонау 90-шы жылдары мемлекет тарапынан тікелей бизнеске берілген берешектерді кешіру мәселесін қарастырып жатыр. Яғни 30 жылдан астам кредит төлемей жүрген кәсіпорын иелері табылмаса, онда оның қарызы жойылады. Қазір мұнда несие сомасы шамамен 120 миллиард теңге. Ал кейбір экономистер қаржы министрлігінің бұл ұсынысына қарсы, мамандар бюджеттік кредитті қалайда өндіріп алу керек деген пікірде. Қаржы министрлігі кредиттер кешіріледі деп жар салғанымен бұл өзгерістер жеке емес заңды тұлғаларға ғана қатысты. Енді бюджеттік кодексте өндіріп алуға үмітсіз берешек деген ұғым пайда болмақ. Яғни 1990-шы жылдары мемлекеттен тікелей кредит алған кәсіпкерлердің қарызын кешіру көзделген. Кезінде жергілікті әкімдіктер мен үкімет гарант болып, бюджеттен берілген несие иелерін бүгінде табу оңай емес екен. Себебі 90-шы жылдары көп кәсіпорындардың бизнесті сәйкестендіру нөмірлері жоқ. Мұндай кредиттің көлемі қазір шамамен 120 миллиард теңгені құрайды. Қаржы министрлігі жыл сайын есеп бергенде бұл берешектер статистикаға кедергі келтіреді дейді. Сондықтан осындай өзгеріс енгізбек. Үкіметтің өзі есеп береді ғой жыл сайын. Сол есепте тұрады да бізде кредитный портфель деп айтады ғой. Мысалы бізде миллиард болса кредитный портфеліміз. Олар жаңағы 2 миллиард деген сияқты. Оның керегіне ондай. Маманның сөзінше қайтарылмаған бюджеттік кредиттердің иесін табу жұмысы әділет министрлігі мен азаматтарға арналған үкімет корпорациясымен бірігіп жүзеге асырылып жатыр. Ал экономист Бейсенбек Зиябеков 90-шы жылдары біздің үкімет зейнетақыны уақытылы төлей алмай отырған кезде мұндай қомақты қаржының несие ретінде берілгеніне таңғалады. Экономист қаржы жүйесіне ревизия жүргізу керек дейді. Тарихта мемлекеттерде әрине өмір болғаннан кейін бұндай жағдай кездеседі. Списать ету қарызды. Бірақ ол заңды тұлғаға емес. Жетім-жесір, көп балалы ана, әтпесе ауылда істейтін ағайынға жағдайына байланысты. Мүмкін ондай кездеседі. Осы мәселе бойынша үлкен ревизия жасау керек. Экономист қарыз алып төлемей жүрген бизнес иелерін қалайда тауып несиесін төлеуге міндеттеу керек деген ойда. Сонымен қатар қаржы саласы мен банк жүйесін қайта қарау керек дейді маман. Айта кетейін, бюджеттік кодекске енгізілетін өзгерістер қазір қоғам талқылауына шығарылған. Екі айдан кейін құжат мәжіліске ұсынылады. Өмір Серікбекұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.